Қонаев қаласында төтенше жағдайлар департаментінің облыстық ғимараты салынбақ. Бұл туралы сана министрінің міндетін атқарушы Ибрагим Күлшімбаевтың өңірге сапары барысында белгілі болды. Облыс орталығына келген министр халықпен де жүздесті. Тұрғындар мен журналистер өзекті сауалдарын қойды. Төтенше жағдай бойынша жыл басынан бері қол орталыққа 1,5 миллион қоңырау түсіпті, соның 700 мыңы Алматы облысынан. Демек, оқыс оқиғаның болу жиілігі өңірде жоғары деңгейде, ал төтенше жағдайлар бөлімінің саны бар болғаны 13. Орталықтан Шалғайдағы ауылға өрт сөндіру көлігі жетем дегенше күлі қалатын жағдайлар жиі кездеседі. Сондықтан министрдің міндетін атқарушы Ибрагим Дәукесұлынан министрлік осы олқылықты жою үшін қандай жұмыс жүргізіп жатқанын сұрадық. Жеткілікті емес екенін өзі де мойындап отыр. Жеткілікті емес, жаңа айтып отырмын, биылғы жылы Нарынкөл ауылында тағы бір өрт сөндіру бөлімі ашылады. Одан кейінгі республикалық жоспар бар, және жергілікті әкімшіліктің жоспарының арқасында тағы да 4 өрт сөндіру бөлімін салуын осы биылғы келесі жылдарға жоспарланып отыр. Оның біреуі Қонаев қаласының басына. Сондай 6 техника шығу техникалық деп айтылады біздің термин бойынша. Сол үлкен арнайы өрт сөндіру бөлімі Қонаев қаласында мына облыс орталығы болғасын үш жылда ашылады. Министр Мырза қаржы бөліну қарастырылуда. Келер жылы құрылысы басталады деді. Облыс екіге бөлінген соң Талдықорғаннан қоныс аударған өрт сөндіру қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайына қатысты да мәселені қаузап қалдық. Қазір оларға көтерме ақы төленбей жатқаны белгілі. Өздеріңіз білесіз, қалада әлі мұндай мүмкіншілік жоқ болып тұр. Бәріне үй беру, тұрғын үймен қамтамасыз етуін. Бірақ біздің әр қызметкерлерімізге, жаңағы әскери қызметкерлерімізге осы үй жалдап тұру үшін ақшасын төленеді әскери қызметкерлерге. Ал мынау арнайы жаңағы чиндағылар, мынау өрт сөндірушілерге, оларға осы проблеманы былтырғы жылдан бастап біз қарастырып, биыл азаматтық қорғау заң жүйесіне біз өзгеріс кіргіздіріп жатырмыз. Сол өзгерістерді қарастырып, осы биылғы жылда сол проблема шешіледі деп соны сенеміз. Парламентте ұсыныс мақұлданса, жұмыс бабымен көшіп келгендерге отбасы мүшесі санына қарай қолдау қаржы бөлінеді. Жыл соңына дейін бұл мәселе бір жақты болады деген үміт бар. Су жағасындағы қала болған соң тұрғындарды шомылу маусымындағы қауіпсіздік алаңдатады. Сол жерде спасательдер жоқ. Я в прошлом году у них спрашивала, почему, говорю, мы заходим, мы вам платим деньги за эти комбат, во-первых. Айтады, что у нас не предусмотрено. Если с вами что-то случится, именно тюремные кислеры, мы за вас ответственность не несем. Сондай кислеры бір шара қолданамын. Расымен де жағаны қоршап алған кәсіпкерлер көл мемлекет халық меншігін еншілеп алған. Жағалауға ақылы кіргізгенімен қоймай, қауіпсіздік өз жауапкершіліктерінде дейтіндері қынжылтады. Суға шомылу мерзімі уақыттарында 30-дан 30 мыңдай халық көшірге келіп демалады. Қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жалғыз құтқарушылар ғана емес, жаңағы демалыс базаларының басшыларында жауапкершілігі болу керек. Олар өздерінің штаттарында жаңағы өздерінің құтқарушыларын және медициналық қызметкерлерінде қарастыру керек. Соны бізді бақылап осы рейдтерді қарастырамыз. Қазір шағын кәсіпкерлерді тексеруге мораторий бар екенін ескерсек, құтқарушы мен медициналық қызметкері бар ма, жоқ па, оны анықтау заң шеңберінде мүмкін болмай тұр. Меруерт Қыдырбайқызы, Асқар Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Қонаев.